Саламатсыздар ма оқушылар, Қазақстан тарихы пәні. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Моңғол империясының құрылуы. Зерттеу сұрағы: Моңғолдар мемлекеттік деңгейге қалай жетті? Сабақ мақсаты: жасақ заңдар жинағы мен өзге де деректерден мемлекетке тән негізгі белгілерді анықтап, Моңғол мемлекетінің болғанын дәлелдеу және көшпенділердің Шыңғысхан тұсындағы әскери өнерде жеткен жетістіктерін сипаттау. Біз өткен сабақтарда ерте орта ғасыр кезеңіндегі Орта Азияда орын алған саяси үдерісті және Ұлы Жібек жолының орта ғасырлық Қазақстан экономикалық және мәдени өміріне әсері және ерте түрік халықтарының материалдық және рухани мәдениеті жөнінде оқып білген болатынбыз. Енді оқушылар, сабағымызды арғы Білімленд порталының бейне материалымен жалғастырамыз. ...1206 жылға дейін Шыңғысхан тарих сахнасына шықпай тұрып, Моңғолия даласында түрік және моңғол этно-саяси бірлестіктері өмір сүрді. Ол кезде Моңғолияның батысында наймандар, орталық Моңғолияда керейттер, Селенгі өзенінің бойында жалайырлар мен меркіттер, Онон, Керулен өзендері бойында моңғол тайпалары, Қытай қорғанының маңында татарлар, Ертіс өзенінің орта ағысынан оңтүстікке қарай қыпшақтар, Сарыарқадан Сырдарияға қарай қаңлылар, Жетісу мен Мауреннахрға қарай қарлұқтар, солтүстігінде қырғыздар өмір сүрді. Түрік қағанаты құлағаннан кейін бұл тайпалық бірлестіктер бір-біріне үздіксіз шабуылдар ұйымдастырумен болды. Міне осындай кезеңде Қыят бөржігін әулетінен шыққан Темучин өзінің ерен ерлігімен тарих сахнасына шықты. Темучин Моңғол елінің атақты билеушісі, ру басшысы Есугей батырдың отбасында 1155 жылы дүниеге келген. 1203-1205 жылдары керейттерді, наймандар мен меркіттерді талқандап, татар-моңғол тайпаларының басын біріктіріп, халық алдында абырой жинаған Темучин 1206 жылы көктемде моңғол көсемдерінің құрылтайында бір ауыздан моңғолдардың әміршісі, ұлы ханы болып сайланып, Шыңғысхан деген лауазымды атқа ие болды. Шыңғысхан түркі моңғол тілдерінде көктен жаралған деген ұғымды білдіреді. Осылайша Орталық Азияда ұлы Шыңғысхан мемлекеті құрылды. Шыңғысхан мемлекетті басқару құрылымы бойынша 3 әскери әкімшілік аймаққа бөлді. Олар оң қанат Барунғар, сол қанат Жоңғар және орталық қанат Кул. Әр аймақ бірнеше түменнен тұрды. Әскердің жалпы саны 95 түменнен болды. 10 мың әскер түмен болып есептелді. Оны түмен басы басқарды. Түмен мыңдыққа бөлінді. Мыңдық 1000 әскерден тұрды. Оны мың басы басқарды. Мыңдық жүздікке бөлінді. Жүздікте 100 әскер болды. Оны 100 басы басқарды. Жүздік ондыққа бөлінді. Ондықта 10 әскер болды. Оны 10 басы басқарды. Мемлекеттің басты заңы жасақ, яса деп аталды. Жасақ екі бөлімнен, яғни Шыңғыс қағанның нақыл сөздерінен және ел басқарудағы кейбір басты мәселелер жөніндегі шешімдерден тұрды. Жасақ әскери және азаматтық заңдардан құралған. Шыңғысханның өзі заңды берік ұстанған және қол астындағы халқы мен мұрагерлеріне заңға бағынудың үлгісі бола білген. Жасақ заңы бойынша өзін-өзі хан деп жариялаған, майданнан қашқан, сатқындық, ұрлық жасаған, жалған куәлік берген, үлкенге құрмет көрсетпегендер өлім жазасына тартылды. Енді оқушылар, бейне өлікті көріп болсақ, мына конспектіні дәптерге жазып алайық. Яғни бұл жерде моңғол мемлекеті құрылғаннан кейінгі көрші елдерге шапқыншылық жорықтары туралы жазылған, яғни қай жылдары Темучин қай елдерді мемлекеттерді жаулап алғаны туралы жазылған. Міне осыны дәптерге көшіріп аламыз. Одан кейін мына жерде бүгінгі сабақ бойынша тірек сөздер жазылған, яғни құрылтай дегеніміз не? Яғни құрылтай дегеніміз ру тайпа көсемдері мен ұлыс басшыларының маңызды саяси мәселелерді талқылау үшін өткізетін кеңесі. Авангард дейді, яғни негізгі әскери күшті қорғау мақсатында жорықта алдыңғы шепте жүретін әскерлер. Маневр дейді, яғни ұрыс барысындағы
әзірлеу мен жүргізуде қару-жарақты қарсыластың маңызды нысандарына бағыттау. Міне осын дәптерге жазып аламыз. Міне бүгінгі тақырыпты қорытындылау мақсатында алғашқы тапсырманы орындаймыз. Бұл жерде жылдар мен оқиғалар берілген. Қай жылы қандай оқиға болғанын соны сәйкестендіреміз. Келесі екінші тапсырма тест тапсырмасы. Бұл жерде үш тест тапсырмасы берілген. Осы жерден дұрыс жауаптарын тауып белгілейсіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Сіздерден кері байланыс күтемін. Сау болыңыздар.